Құрметті телекөрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта қалалық жұмыспен қамту орталығы басшысының орынбасары Жанбосынова Айгүл ханым бүгін бізде қонақта. Амансыз ба, Айгүл ханым? Амансыздар ма? Студиямызға қош келіпсіз. Қуаныштымын. Біздің бүгінгі студияда негізгі талқылайтын тақырыбымыз жұмыссыздық мәселесі болмақ. Өзіңіз білесіз, дәл осы жұмыссыздық тек қана біздің шаһарда емес, жалпы әлем бойынша бұл дерт ретінде қарайды. Оны жою үшін түрлі бағдарламалар, жобалар мемлекет тарапынан іске асырылып жатыр. Осы тұста үшінші мегаполисте жұмыссыздардың саны қазір статистика бойынша қаншаны құрап отыр ресми тіркелген? Ресми тіркелген жұмыссыздар саны 5% жұмыссыздықтамыз біз қазір. Ол деген көпте деп айта алмаймын, азы деп айта алмаймын. Бірақ қазіргі таңда еңбек бағдарламасы іске асып жүр. Ол бағдарламаға сай қазіргі таңда үш бағыты бар оның. Жұмыссыздықтың деңгейін түсіруге арналған бағдарлама деп айтсам да болады. Сол себепті қазір қысқаша сол бағдарламамен және біздің жұмыспен қамту орталығының 21-ші жылғы атқарылған жұмысымыз жайында айтып бергім келіп тұр сіздерге. Жалпы еңбек бағдарламаның айтқанымда үш бағыты бар. Бірінші бағыты ол кәсіптік оқу бағыты. Ол бойынша қазіргі таңда биылғы жылы жұмыспен қамту орталығы арқылы 2,5 мың адам жоқ, 2,5 мың адам кәсіптік оқудан өтті. Ол дегеніміз, олар қазір жұмыссыз, ол юрист болу мүмкін, заңгер, бухгалтер болу мүмкін, бірақ қазіргі таңда ол өзінің мамандығы бойынша жұмыс таппады. Сол себепті оны қазіргі кәсіптік үш айлық курспен өткізіп, еңбек бағдарламасы аясында ол басқа кәсіп иесі болу отыр. Ол дегеніміз, е болмаса қазір еңбек нарығына керекті мамандық, ол тігінші, кондитер, аспашы деген сияқты мамандықтар бойынша. Биылғы жылы 2021 жылы бізде 2,5 мың адам жолданып, оның 2465-і сертификатын алды. Енді олар қазіргі таңда жайлап-жайлап жұмысқа кіріп, жұмыстарын істеп жатыр. Екінші бағыты ол жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Ол дегеніміз жұмыссыз азаматтардың ішінде жұмыс таппаған жағдайда олардың өз кәсіпмен айналысуға ынталандыру. 21-ші жылы біздің неміз бойынша, жоспарымыз бойынша 600 адам еді. Бірақ алайда 786 адам грантпен 200 айлық есептік көрсеткіш мемлекет тарапынан алып, қазір кәсіптерін жайлап-жайлап тұрғызуға әрекет жасап жүрген адамдар. Және де сол екінші бағыты бізде тағы да бастау бизнес деген. Ол атамекеннің жобасы, еңбек бағдарламасын екінші бағыты бойынша, ол жерде кәсіп туралы қараңғы халықтың оқыту. Онлайн платформа атамекеннің несінде, сайтында оқытылады, ол өте тиімді және ыңғайлы. 2,5 мың, 3 мың адам ол жерде қазіргі таңда сертификатын алып, кәсіпкерліктің негіздерін бойынша оқу курстарын өтті. Ол бойынша да қазіргі таңда жұмыс жүріп жатыр. 21-ші жылы 55 адамға шағын несие жоспарланған болса, бізді бас аяғы 59 адам алды. Ол деген 59 кәсіпкерге көбейді біздің мегаполисіміз. Жалпы біздің жоспар бойынша 33 мың болса, біздің былтырғы жылғы көрсеткішіміз, істейтін жұмысымыз, біз 35 мыңға жеттік. Сол себепті енді 5% деңгейді ұстауға әрекет жасап жатырмыз, бірақ оның өзінде де енді жұмыс әлі көп деп айтуға болады. Енді 5% бұл ресми тіркелгендер. Бізде кейбір азаматтар бар, жұмыспен қамту орталығына тіркеліп, одан кейін ол арқылы түрлі бағдарлама негізінде екі қолға бір күрек табуға мүмкіндік бар екенін білмейтіндер де бар. Тіпті білсе де ерініп бармайтындар да бар. Осы тұста өзін жұмыссыз ретінде тіркеу қанша уақыт алады, қандай құжат керек? Оған ешқандай құжаттың қажеті жоқ. Қазіргі заманға сай өте ыңғайлы электрондық цифровой подпись. Сонымен отырып
үйде қазіргі таңда барлықтарын үйінде бізде планшетіміз бар, ноутбогымыз бар, компьютеріміз бар. ЭЦХ қолтаңбасы арқылы ол үш-ақ күнде істелінетін тәртіп, үш-ақ күн уақыт алады. Еңбек нарығына кіріп, как безработный тіркеле береді. Ол өте ыңғайлы деп ойлаймын. А егер де жұмыспен қамту орталығынан келген жағдайда, ол енді тиімдірек деп ойлаймын. Не себепті? Ол бізге келгеннен кейін мүмкін ол шынымен де әлі естімеген шығар. Өкімет тарапынан қандай қолдау бар екенін. Бірақ біздің қолымыздан келгенше біз қазір бүткіл әлеуметтік желілерге жария етіп жатырмыз. Біз барымыз, бізге келіңіздер. Еңбек мемлекеттік бағдарламасыны қандай тиімділігі барын бәрін айтып жатырмыз, бірақтан естімеген адамдар да бар. Сол себепті мен айтарым Шымкент қаласының тұрғындарына, негізінде қазір еңбек именно бағдарламасын анық қанығын білу үшін біздің жұмыспен қамту орталықтарына келсе дұрыс болар. Себебі бұл жерде толыққанды бүткіл мәліметті алуға болады. Мүмкін оған тіркеліп болғаннан кейін ол әшейін тіркелгеннен көрі жұмыс көп, өте көп. Жұмысты ұсынып, біз арғарай жұмыссыздықтан шығарған бізге абзал деп ойлаймын енді. Өте жақсы, дұрыс айтасыз. Жалпы, қазіргі таңда өзіңіз білесіз, жуырда ғана біздің мемлекет басшымыз бір қатар тапсырмаларды берген болатын. Оның ішінде әрине жұмыссыздық мәселесі назардан тыс қалмады. Бастысы бұл жерде жастардың жұмыссыздығын болдырмауға аса назар аудару керектігін айтып өткен болатын. Жастардың жұмыссыздығы жайында айтып өтсеңіз, біздің Шымкент қаласының жастары қаншалықты жұмыспен қамтылған, ол үшін қандай жобалар қазір іске асырылып жатыр? Қазір іске асырылғанда 21-ші жылы жастар бойынша біз 2800 адам жұмысқа орналастырдық. Негізі біздің жылдық жоспарымыз 2500 еді. Бірақ оның өзінде бұл күшті көрсеткіш деп айта алмаймын. Біз әрекетін жасап жатырмыз. Жастарға айтарым, қазір өте көп мүмкіндік. Ол ақылы практиканы өту. Қазір мемлекет бағдарламасын осын аясында ақылы жастар практикасы деген бағдарлама бар. Ол дегеніміз 29 жасқа дейінгі балдар қолында дипломы бар, бірақтан жұмыс жасамаған болса, сол алған дипломы бойынша ол жұмыспен қамту орталығына келіп, жастар практикасына жолдама алуына болады. Жастар практикасына тек қана жеке кәсіпкерлердің мекемесі емес, ол жерде мемлекеттік мекемелер де бар. Ол екі пайдасы бар бұның. Ол біріншіден өзіне тәжірибе жинайды жарты жыл, 6 ай көлемінде, екіншісінде ол тәжірибесі ақылы жүреді. Олардың айлығы 25 айлық есептік көрсеткіш қазіргі таңда құрап отыр. Кешегі елбасының, президентіміздің тапсырмасына сай, енді қазіргі таңда 30 айлық есептік көрсеткішке көтеру бойынша жұмыс жүргізіледі дейді. Енді қазіргі таңда ол әлі қағаз жүзінде. И оны 6 айдан 12 айға дейін созу мүмкіншілік қаралыватыр. Сол мүмкіншіліктерді енді білмеймін, қазіргі айтып отқаным жастарымызға келгені дұрыс. Себебі ол ақылы и тәжірибе алады. Қай жерге барсақ та жұмыспен өзіңізде прекрасно білесіз, жұмыс орнын табамыз. Барған кезде бізден бірінші тәжірибемізді сұрайды. Ал бұл жастар практикасын өткен адамдар, ол тәжірибе. Ол ақылы тәжірибе, олар тәжірибесін алады, оған трудовой книжкасына оның барлығы түседі, пенсионны әтшілене, соц әтшілене барлығы төленеді. Тағы жастарға айтарым, бізде 21-ші жылдан бастап жаңа жоба іске асты, осын айтып өтейін, ол алғашқы жұмыс орны деген. Ол өте қызықты жоба, егер енді дипломы бар адамдар мақыл, ол жұмыс табу ыңғайы бар. Бірақ бұл алғашқы жұмыс орны жобасында дипломның болу міндетті емес. Егер сіз 18 жастан бастап жас бала болсаңыз, оқуға түсе алмай қалған жағдай болса, бір жағдаймен, бір себеппен, сіз осы жоба бойынша жұмысқа кіре аласыздар. Ол жерде де жұмыспен қамтуға келіп, жұмыссыз ретінде тіркелу керек. Біз сізге мекемелерді ұсынамыз сол жобаға қатысып отырған. Ол 12 айлық жоба. 12 айға жоба, ол бір жыл жұмыспен қамту арқылы ол адамның айлығы төленеді. Одан кейінгі 12 ай жұмыс беруші өзі жұмысқа алып, тұрақты есебіне оған айлық. Ол тәжірибесін де алады, дипломында міндетті емес. И оның ұзақтылығы 24 айға болып тұрды.
Сон дұрыс па, 12 ай жұмыспен қамту орталығы төлейді, 12 ай жұмыс беруші төлейді. Оның қазіргі таңда айлығы енді 20 айлығы есепті көрсеткіш болып тұр, бірақ кеше осыған да президентіміздің көзі түсті, 30 айлығы есептікке дейін көтеруді бұны да қарастырып жатыр. Так что жастарға енді мүмкіндік көп. Енді осы түсті алғашқы жұмыс орны қай саладағы мамандарды жаңа қабылдайды? Барлық сала. Ол жеке кәсіпкерді өзіне көмекші ретінде алуынан болады. Ол мемлекеттік мекемелерде, қазір мемлекеттік мекемелерде іс қағаз жүргізуші деген позиция бар білетін болсаңыздар, ол дегеніміз көмекші. Бухгалтердің көмекшісі, инспектордың көмекшісі, маманның көмекшісі деген сияқты. Олар өздеріне көмекші ретінде алып, бұл адамға тәжірибе береді. И бұл тәжірибе төленеді. Төленеді, официально стажы жүреді. Осындай оның нелері барды, плюстары, мүмкіндіктері. Енді 2021 жылы іске қосылған деп отырсыз, 2021 жылдан бері дәл осы жоба негізінде. Қанша адам? 115 адам біздің жоспар еді, бірақ біз 118 адамды осы жобамен жұмыспен қамтыдық. Бұл жоба бізге жылдың соңында келді, жылдың соңы болды 4-90-да. Сол себепті сол 2-3 айдың ішінде 118 адам жұмыспен қамтылды осы жоба. Қазір жалғасып жатыр? Жалғасып жатыр, ниет білдірушілер көп болғанда жоқ, ол әрине айтып отырмын ғой, бұл енді іске асып отқан жоба. Қазіргі таңда біз бүкіл әлеуметтік желілерде барлық осы жоба бойынша, еңбек мемлекеттік бағдарламамыз бойынша толыққанды мәлімет жіберуге ұмтылып жатырмыз. Бірақтан біреу естімеді, біреу көрмеді деген сияқты сол ғой айтып жатқан. Егер де адам жұмыстан айырылып қалған жағдайда, 4 аудан бойынша қазір қалада өте ыңғайлы, 4 аудан бойынша жұмыспен қамту орталықтары ашылған. Адам көп деп те айта алмаймын, бірақтан келген жағдайда кәрісі болсын, жасы болсын, еңбек мемлекеттік бағдарламасын толыққанды мәліметін алуына болады. Енді қараңыз, алғашқы жұмыс орнына бір жас келіп, сіздер жұмыспен қамтыдыңыздар, 24 ай өткеннен кейін жұмыс беруші ол маманды өзінің компаниясына алып қалуға мүмкіндігі бар ма, дипломы болмаса да? Бар. Бар, бар. Білесіз ба, қазіргі таңда көп мекемелер, крупны-крупны компаниялар, ірі кәсіпкерлер біздің өздерінің жұмыс орнында оқу ұйымдастырады. Өз істейтін, қол астында істейтін адамдарына оқу ұйымдастырады. Егер адам шында ынта білдіріп тұрса, неге оны оқытып, ары қарай сол компанияға жұмыс атқармаса. Қазіргі таңда индустриальный зона деген бар бізде Шымкент қаласында, ол жерде өте көп кәсіпкерлер производствомен айналысады. Ол бәрібір біздің президентіміздің қолдауы ғой, бәрі өзіміздің шикізатпен өзіміздің өнім шығару. Сол жерге қазіргі таңда жасы болсын, жасы келген адам болсын, жұмыс орындар өте көп. Осы алғашқы жұмыс орында көбісі сол компаниялар. Олар дайын адамды оқытуға. Өз мекемесі арқылы және де, бірақ оқытқаннан кейін бір определенный требованиесі болады, сол оқуда бітіргеннен кейін сол жерде бір определенный уақыт жұмыс жасап беру керек. Бірақ жұмысы жүргеннен көрі менің ойымша ол өте тиімді нәрсе. Егер жұмыс берушіге ұнап тұрса, ол адамды жібергісі келмейді, істеп отырған. Ол бар жағдайын жасауға. Кеше алғашқы орын жобасы бойынша бізде біраз мекемелер бар. 20 айлық есепті көрсеткіш енді өте төмен жалақы, өздеріңіз түсініп тұрсыздар. Соған өздері дополнительный ақша төлеп жатыр. Қосымша айлық. Қосымша айлық өздері жұмыс берушілер төлеп жатыр. Осымен де қызықты бұл жоба. Егер сіз жұмыс берушіге шын мәнде ұнап көңілінен шығып тұрсаңыз, ол сізге қосымша ақша төлеуге жоба бойынша ешқандай қайшы тірлік емес. Адам төлей алады. Яғни бұл енді әрі қарай бірінші кезекте жастардың ынтасына қарай және жұмыс берушінің екі жақты. Екі жақты, иә. Жұмыспен қамту орталығы бұл жерде әшейін как посредник жақты болып тұрған. Мына жерде жұмыс берушінің де көңілінен шығу және жұмыссыз азаматтың да көңілінен шығу болып тұр.
Есіңізде болса, жылдың соңында тағда мынау арнайы жоғары оқу орындарымен, сонымен қатарына өндірістік, түрлі осындай кәсіп орындармен, жұмыспен қамту орталығымен меморандумға қол қойылған болатын. Яғни, біздің студенттерді, оның ішінде осы кәсіптік техникалық мамандықтағы студенттерге жұмыспен қамту мақсатында. Бұл жоба қазір қалай іске асып жатыр? Бұл жоба жылдың соңында қойылды. Қазіргі таңда сол түлектермен, былтырғы жылы бітірген түлектермен жұмыс атқарып жатырмыз. Сізге айтып түсіндірдім, ол ана индустриалдан соң именно производствомен айналысатын нелермен біз оны соғыстырып жатырмыз. Ол жерде маман тапшы екен ғой расында. Өндірістік компания директорлары айтқан болатын. Келмейді деп. Бір қапа болатыны біздің түлектер бітіреді. Осына техникалық кәсіпті бітіреді. Грантқа түскеннен кейін шамаш еткен сол болғаннан кейін бітіреді. Бірақ көбісі басым бөлігі 50%-дан көп деп айтсам да болады. Басқа салаға кетеді. Жастардың қазіргі таңда именно сондай кәсіптік нелерге шли қызығушылығы жоқ. Иә, ол жайында кәсіпкерлер де айтты. Барлық жастардың қазір ойындағы мемлекет мекемесінде мемлекет қызметкер болмаса да мемлекеттік мекемеде жұмыс жасағысы келеді. А бізде нацкомпания особо көп емес, и ол жерде спрос ол заңгерлер мен экономистер, а олар нарығында тапшылық жоқ оларда. Именно өндіріске барғысы келіп отқан жастар шли жақсы емес, бірақ ол не деді, қазір біз жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы жақтарын айтып жатырсыздар ғой. Бір жақсы жағым, енді кәсіпкерлерді өзіміз үйінен алып кетеміз, үйіне алып барамыз, тамақпен қамтамасыз етеміз, яғни айлығы таза өзінің қолына түседі. Бірақ неге екен белгісіз, қазіргі жастар ондай жұмыс жасағысы келмейді, барлығы айтып отырмын. Басшы болмасақ та мемлекеттік мекемеге деген ынталары. Ол да бір шетінен патриоттық сезім шығар, мемлекет үшін бір үлесін қосқысы келетін шығар. Бірақ біз қазіргі таңдай тұтма әлеуметтік желіде өндірістің де біздің мемлекетке қаншалықты маңызды екенін біз айтып жеткізуге енді әрекет жасап жатырмыз. Ол меморандумға қол қойылды, болды, осымен жұмыс тоқтатылды емес. Жан жақта ол деген жұмыспен қамту орталығының мамандары түлектермен барып, әлі бітірмеген түлектермен осы 22-ші өндіріс орындағы адамдарды әкеліп түлектерді қызықтырып жатырмыз. Ол қазір түлектеріміз ол сабақ орнында отырған адамдар, біз оларды алып қазір апара алмаймыз өндіріс. Бірақтан олардың өндірісте жұмыс жасап жатқан жұмыс берушілерді алып барып, презентацияларын жасап, сол әрекет жасап жатырмыз. Ол айтып отқаныңыз рас, ол өндірістегі кәсіпкерлеріміз бізді апарып алып келуін де ұйымдастырып беріп жатыр, тамақтарын да ұйымдастырып беріп жатыр. И ол жерде оларға қазір тәжірибе болатын еді. Дәл өндірістің саласынан қазір біз жастарға агитациямыз мынау направление. Өндіріс саласын олар бізге мемлекет үшін де қаншалықты маңызды екеніне көзін жеткізе алсақ, ол түлектер ойланбастан дипломын алып өндіріске барады деген үмітте отырмыз енді. Өндірісте мысалы былай қатты қиын жұмыс емес деп айтып жатады да. Тек қана ол жерде енді ол үлкен кәсіпорын болғаннан кейін бірін бәлкім шұлық шығарады, бірі тағам өнімдерін шығарады. Ол жердегі біз енді жастардан да арнайы сұхбат алып көрдік, не себепті барғыз келмейді. Бұлай жұмыс қатты ауыр емес дейді, техниканың тілін алдын ала үйретеді, бір жұмыс қайта-қайта жасай беретін. Кейде тәулік бойы жасап жатады, кейде жаңағы кезекшілікпен. Себебі адам енді робот емес қой, бірақ ол жақта көп техника автоматтандырылған. Бір олардың айтқан әңгімесі ол жақтағы шум. Өндіріс болғаннан кейін дауыстар болады, техниканың дауысы бар әртүрлі. Соған құлағымыз үйренбеген деп, бірінші күннен кейін кетіп қалады екен. Кейде үш күнге дейін шыдайды да, кейін кетіп қалып жатады. Осындай олардың негізгі айтатын жауаптары. Онда дауысқа үйрен амал. Дауысқа, кәсіп орындарда, ол жерде автоматтандырылған. Бірақтан қанша жерде автомат болса да, ол адам емес. Өндірісте, қазір автоматтандырылған, қазір дамып келе жатырмыз, келсем. Бірақ бір нәрсемен келісе алмайды екенбіз, біз автоматпен адамның айырмасы. Машинаға программа бересін, сбой берсе.
Оны бір адам келіп, жөндеу керек. Бізде основной техника кәсіпорындарда келетін ол Қытайдан. Ол жақтан адам келтірту керек, оны жөндеу керек. А адам, оны сол жерден автомат тоқтаған өзінде де, өндірісті тоқтатпау қолында адамның. Ол автомат машинаның емес, ол адамның қолында. Я, өжердегі құлағы үйренбеген шум деп айтамыз, бірақ біздің жастар түнгі клубтарда да жүреді. Караоке барға да барып жүреді. Дұрыс па, ол жерде де тұры сол шум. Егер осы мемлекетіміздің біздің дамуына, мен Қазақстан азаматымын, менің елім өркендесін, көркейсін деген жастар, ол біздің кішкене ғана патриотизміміз ғой, патриоттық сезіміміз. Соны басым қалатын болсақ, совет өкіметінде де адамдар производствода, ол кезде мынандай жеке кәсіпкерлер нелер жоқ еді. Басым бөлік жұмыс ол біздің өндіріс еді. Өндірісте де біздің әкешеміз жұмыс жасады, бізге тәрбие де берді, бізге жоғары оқу орнының білімін де беріп шамасы жетті. Солай қарау деп дұрыс деп санаймын, менің көз қарасым ол. Жастарымыз ол шум, иә ол, бірақ өмір бойы тура сол станоктың қасында тұрған деген ол пешенесінен жазылған нәрсе емес қой. Мүмкін сіз ғой. Мүмкін. Ол қараңыз, производствоның басынан келген кезде, я, оның тәжірибесі жоқ, ол содан бастайды. А ары қарай, ол өзі сол істеп атқан, егер ол тағам өндіретін, өндіріс болатын болса, ол басқа тағамның түрін қазіргі таңда барлығы жұмыс жасайды. Дайын тағамды бәріміз алуға дайын тұрмыз. Жұмыстан кешігіп келеміз, асығыс жұмыртқаны күнінге қорып бермейсің ғой. Басқа түрлі тағамдар, біз дайын тағамдарды әкелеміз, соны жылдам әзірлеуге әрекет жасаймыз балашағамызға. Егер сол жас басқа тағам түрін ойлап тапса, басқа производство шұлық болатын болса, басқа түрлі шұлықты ойлап тапса, ол өспегенде не болады? Ол технология ғой. Қазіргі заманға сай. Я, басында бәріміз жай-жай асынан бастаймыз, ол өзімізге де байланысты ғой. Қай жерге дейін біз бара аламыз, сөз саламыз деген сияқты. Сол үшін жастарға айтарым, енді тек қана сол шум, 10 жыл бойы сол тек қана сол шумның қасында отырам деген ешқандай не жоқ бұл жерде. Ол адамның өзіне байланысты. А патриоттық сезімді оятқымыз келсе, біз жастар, біз бірінші кезекте өзіміздің өндірісті дамытуға әрекет жасауымыз керек деп ойлаймын. Түсінікті. Айгүл ханым, енді осы 2022 жылдың бізде, мына өзіңіз көріп тұрсыз, иә, бір айда көзді ашып жұмғанша өте шыққалы жатыр. Осы жылға жоспар құрылды ма? Сол бағдарламалардан бөлек тағы да жаңа жоба іске асады ма деген сұрақ бар бізде? Жоқ, дәл қазіргі таңда басқа бағдарламада қатты өзгерісіміз жоқ. Ол кешегі президентіміздің айтқан ғана тапсырмасы қаралады. Ол жастар практикасы мен алғашқы жұмыс орнының айлығын кішкене көтеру, артыру мақсаты. Және де жастар практикасын 12 айға созу. Көп жастарымыз, біздің осы жастар практикасымен тәжірибе алғандарымыз ары-ары жалғастырғысы келеді. Ары-ары тағы да жүрсем деген ниеті бар еді. Сол себепті 12 айға созылса осы ғана. Былай қатты өзгерістеріміз жоқ. Бірақ еңбек бағдарламасының өзінде осы үш бағытының өзі адамға жетерліктей бағдарлама, қол жетімді себебі. Осының өзінің жоспары да аз емес, істеуге болады, жұмыс көп. Қызметкерлерге келетін болсақ, жұмыспен қамту орталығындағы мамандардың тапшылығы сезілмейді ма? Немесе осы жұмыспен қамту орталығына жастар практикасымен мамандарды ала аласыздар ма? Ала аламыз. Жұмыспен қамту орталығында жастар практикасынан бізде қатыса аламыз. Иә, ала аламыз. Бірақ біз соңғы 2-3 жылда алып жатқан жоқпыз. Не себепті? Бізде 3-ші мегаполис. Өте көп мекемелер ниет білдіріп атқан жастар практикасымен адамдарға, жастарға тәжірибе бергісі келеді. Біз де енді өзіміз бағдарламаны жүргізуші болып, солармен өзіміз алып қалмаймыз дейсіз ғой. Иә, иә. Біз сол басқаларға жеткен, басқа мекемелер, олар ниет білдіріп отыр. Олар не ынта білдіріп тұрғаннан кейін, сол себепті біз өзіміз алып жатқан жоқпыз жастар практикасымен. Егер жастардың тарапынан осында қалғым келеді деген ұсыныс болса, мүмкіндік болады ма? Болады, бірақ біз мемлекеттік мекеме болғаннан кейін біздің вакансиямыз ашық түрде жарияланады. Ол тек қана біз істеген адамға деген біз онда приоритет жасай алмаймыз.
Ол открытый конкурс, еңбек сайты бар, еңбек.кз деген сайт бар, өте тамаша республика бойынша, ол жерде бүткіл бос вакансиялар жарияланады тұрақты жұмысқа. Сол сайтқа біз міндеттіміз босаған орынды жария етуге. И келген адам қай жерден көрсе де ол келіп, резюмесін беріп, сұхбаттан өткен жағдайда ол құқылы. Ол жерде енді мынау бізде жүрді, мынаны ала аламыз деген не жоқ. Ол ашық информация, соответственно, оған ашық конкурс болады, ашық любой адам кіре алады ол жерге. Бірақ бізде тапшылық деп айта алмаймын. Аллаға шүкір, аллаға шүкір, иә. Жеткілікті, мамандарымыз жеткілікті. Бос орындар көптеп те айта алмаймын. Бізде шыққан жағдайда да сол еңбек нарығына сразу біз жария етеміз вакансияны. Адам ұзақ болмайды. Бір сағаттың көлемінде адам табылады деп айтуға болады. Көп рахмет сізге. Егер біздің тұрғындарға айтар қандай да хабарландыруыңыз болса, мархабат, сонымен сұхбатты аяқтасақ. Тұрғындарға айтарым, жастарға да, тұрғындарға да, жұмыспен қамту орталығының тек қана атаулы әлеуметтік көмек емес бағдарламасы. Еңбек бағдарламасы, ол өте тиімді бағдарлама деп санаймын. Сол себепті тұрғындар жұмыстан айырылған жағдайда, бар жұмысыңызға қанағат қылмаған жағдайда жұмыспен қамту орталығына келулеріңізге тілектеспін. Бұл жерде сіздерге әр маман әрқайсыңызбен жеке-жеке жұмыс жасап, сіздің тұрмыстық жағдайыңызды жақсартуға бар күшін салады. Сау болыңыздар. Көп рахмет сізге тағы да, жұмыстарыңызға сәттілік. Біздің шаһарымызда жұмыссыз деген сөздің өзі болмасын деп тілегіміз келеді. Әрине ол сізбен біздің қолымызда. Жұмыстарыңыз өрлей берсін, табысты болсын деген келеді. Рахмет үлкен. Құрметті көрермендер, сіздер арнадан ауыспаңыздар. Алда өзге де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Әр біріңіз екі қолға бір күрек тауып, өзіңіздің жақсы көретін салаңызда жақсы деңгейде жұмыс табыңыздар деген тілекпен сұхбатты аяқтаймыз. Ендеше арнада қалыңыздар.